Былай қарай қашып кетесің ба? Төкпен жүретін безет аламын да артынан қонамын. Қашып кетесің ба? Жоқ, ой, қарап тұр енді сен мынаған. Мына жерге қарап тұр. Мына тауға аю түгіл атың бар ғой. Мына тауға жетектесең зорға әрең шығады мына тіктенші. Өйткені мынау қатты тік қой, биік тау мынау деген, сұмдық биік. Аттың өзі мына жерде жүгірмек түгілі, мына жерден желмек түгілі, мына жерден әрең жетектесең әрең шығады. Ал аюың болса, мынаған ше, енді аю болсашы, мына тауға шы, қарай маған, иә? Аю болса мынаған жүгіріп тұрып шығып кетеді мынаған тез ал. Ал аю келсе қалай қашып құтыламыз біз, а? Мына таудан. Міне, мынандай тік тауға жүгіріп шығып, жүгіріп түсіп, жүгіріп шығып кетеді. Көрдің бе? Міне, аттың өзі мынаған, көрдің бе? Мынаған аттың өзі жүгіріп шыға алмайды. Жетектеп әрең шығарасың мына аттың өзін. Андай тауға шы. Біттің ғой енді, ә? Сонда құтыла алмайсың сен, ол жүгіріп түсіп кетемін деген бекер сөз. Анаған отыру. Көрдің бе? Міне?